Қазанның алғашқы жексенбісінде елімізде ұстаздар күні аталып өтіледі. Бұл мерекенің біздің қоғам үшін маңызы өте зор. Жыл өткен сайын елімізде педагогтың мәртебесі артып келеді. Бұл өте қуанышты жағдай. Бүгінгі тарих және таным бағдарламасында біз Мұқановтар отбасы жайлы сөз етпекпіз. Бұл кісілер екі ғасырға жоқ уақыт көлемінде осы солтүстік Қазақстанның өңірінде балаларға білім беріп, білім беру саласының дамуына жан-жақты үлестерін қосып жүр. Сәулет Серікқызы, сіздердің әулеттеріңізде әрбір екінші адам ұстаз десем, әрине артық айтпайды екен. Осы үлкен ұстаздық жолын қалай таңдадыңыз? Кімдерден үлгі алдыңыз? Әлде бір оқиға әсер етті ма? Кішкентай кезімнен білгеннен мен ұстаз боламын деп ойладым. Менің барлық ойнаған ойыным да ұстаздықпен байланысты болды. Істеген іс-әрекетім де, ойыншықтарым да барлығы осы мұғалімдікпен байланысты болды. Өзім ойлайым, бұл менің негізі анамның сүтімен, әкемнің қанымен дүние деп, өткен атам мен әжем, әкем бір кездерде шешем міне 40 жылдық өзінің ғұмырын, саналы ғұмырының барлығын ұстаздыққа арнаған. Одан кейін олардың балалары, біз әулетімізде бесеуіміздің төртеуіміз педагогика жолын таңдаған екенбіз. Соның екеуі бүгінде педагог болып жұмыс істейміз. Белгілі бір іс-әрекет емес, әжемді көріп, анамды көріп, айтады ғой қазақ, балаңа тәрбиені бергенде іс-әрекетімен көрсет деп. Сол кісілерді көріп, үлгі алып өстім ба деп ойлаймын. Өкінбейсіз ғой, қазір. Өкінбеймін және мен өзімді, мен кейде жолдасымды айтады, мен ұстаздан басқа кім боламын деп ойлаймын ғой. Адам ретінде армандаған кездерде, бірақ басқа ешқандай мамандықта өзімді елестете алмайды екен. Мен үнемі ылғи айтамын, мен ұстаз ретінде өзімді бақытты санаймын, өйткені әлемде бір ғана мамандық бар, сен мәңгі жас болып жүресің. Мәңгі ұстаз болып қаласың. Сен менің 25 жыл жұмыс істе, менің 80-ге кел, менің 70-ге кел, сен ұстаз болып қалады екенсің. Мен ұстазды семьясынан, ұстаздардың семьясына, отбасына барған адаммын келін ретінде. Және осыны міне 70-дегі анамның әлі күнге дейін оқушылар үшін ұстаз екенін, 80-ге келген енемнің әлі күнге дейін өзінің оқушыларына ұстаз екенін көріп, бұл мәңгі жасыл мамандықтың иесі деймін. Сондықтан өзімнің осындай мамандықтың иесі болғаныма мақтанамын. Және өзімнің жұмысыма мен үнемі қызығып, қуанып келіп, қуанып кетемін. Өзімнің жұмысымнан былай айтқанда ләззат аламын. Мен көремін кейбір педагогика ұжымында істегеннен кейін, бұрынғы ұжымымда да осы ұжымда да көремін кейбір жастардың бұл жұмыста бір қиналып, келгісі келмей жүрген сол кезде шынын айтамын, ақыл айтамын, айналайын, егер ұнамаса, біреудің баласының обалына қалма деп. Өйткені ұстаз өзінің еңбегін жақсы көрмесе, ол балаға білім бере алмайды деп ойлаймын. Ұстаздық жасаған кезде, ұстаздық қызметіңізде қандай да бір өзіңіз ұстанатын қағидаңыз, дәстүріңіз бар ма? Ұстаздың ең бірінші қағидасы, өте жақсы бір сөз бар ғой, ұстаз дегеніміз біреудің бақытын аялау, өзгенің уақытын аямау дейді. Егер ұстаз өзінің бүкіл еңбегін уақытпен бағалайтын болса, онда ол ұстаздың 100% еңбегі жанбайды деп ойлаймын. Кейде үйге баратқан кезде де жұмыстан кейін, үйден келе жатқан кезде де, үйге тамағыңды ішіп жатып демалған кезде де бәрі бір ойланбастан, дағдыланбастан бәрібір сол ертеңгі жұмысын, бір оқушылармен болған іс-әрекет, жасау керек дүниелер ойда жүреді. Сонда мен ойлаймын, ұстаздықтың сол ең несі бірінші уақытты шектемеу. Екіншіден ұстаз адал болу керек. Ұстаз өзі адалдықты ұстанбаса, ол оқушының алдында адал бола алмайды. Оқушының алдында 100% адал болу керек. Менің ең алғашқы директорым Тажан Жангелді Бақпанұлы айтатында, ұстаздың үйінің өзі ұстаздық боп көрініп тұру керек. Ұстаздың киген киімі де ұстаз екенін көрсетіп тұру керек. Ұстаздың сөйлеген сөзі де ұстаз екенін көрсетіп тұру керек. Деп, өйткені ұстаз да бала тәрбиелегеннен кейін өзінің сырт бейнесімен, жүрген жүрісімен, тұрған тұрысымен, өзінің ұстанған принциптерімен балаға үлгі болу керек.
ал баланы алдай алмайсыз. Сондықтан ең негізгі ұстанатын дүниелердің бірі бұл баланың алдында да, Алланың алдында да, адамның алдында да ғадалдық. Енді 25 жыл деген бай қарап тұрсақ үлкен уақыт қой. Ұстаздан шәкірт озған дейді. Осындай мақтан тұтатын, өзіңіздің жолыңызды қуып жүрген шәкірттеріңіз бар ма? Қалалық классикалық гимназиядан кейін екінші келген мектебім, осы Назарбаев зияткерлік мектебі, сол мектепке келген кезде мынандай бір оқиға болды. Директордың бір орынбасары ретінде менің оқушым жұмыс істеді. Педагог ұйымдастырушы куратор ретінде менің алғашқы олимпиада жеңімпазым Сәуле Абзалқызы жұмыс істеді. Содан кейін өзіммен бірге қазақ тілі мұғалімі ретінде тағы менің бір оқушым Әйгерім Жантаева жұмыс істеді. Осылай ұжыммен отырған кезде, мен осылай әріптестеріммен отырған кезде айтып жатырмын да, мына кісі менің оқушым, мына кісі менің оқушым, мына кісі менің оқушым деп айтып жатсам, менің бір әріптесім айтады: Сәуле Серікқызы, сіз қандай түріңізге қарасам жассыз, бірақ мына оқушыларыңызға қарасам сіз өте кәрі екенсіз ғой деген сияқты. Сонда міне өзімнің соңымнан ерген, өзіммен бірге бүгінгі күнде осы мектепте әріптес болып жүрген, бұрынғы жұмымда менімен бірге әріптес болып жүрген өзімнің соңымнан ерген оқушыларым бар. Бірақ ең үлкен мақтанышпен айтатын оқушыларым ол қалалық классикалық гимназияның бітірген түлектері, менің өзі жалғыз сыныбым. Бүгінгі күнде әлемнің түкпір-түкпірінде қызмет жасап жатыр. Қазақстанның дамуына үлкен үлес қосып жатқан біреулері дизайнер атақты, біреулері ұстаздық жолда болмаса дағы өзінің компаниялары бар, өздерінің бір өздері ұнатқан бір іс-әрекетпен айналысып жатқан балалар. Сондықтан ол балалармен бүгінгі күнде де әлі күнге дейін хабарласып тұрам. Отбасылары бар, бүгінгі күнде әке шеше атанып отырған балалар, бірақ сол балалардың әрқайсысында тәрбием қалғанына, солармен бірге жұмыс істеген, солардың бір қалыптасуына септігін тигізген ең мақтанышпен айтатын оқушыларым солар. Мұхановтар әулеті солтүстік Қазақстан облысының өңірінде екі ғасырға жуық мұғалім мамандығын кәсіп етіп келеді екен. Осы Мұхановтар әулетінің бір мүшесі Меруерт Мұқанова. Меруерт бірталай жылдан бері 6-шы мектепте жұмыс жасайды. Бұл кісі тарих пәнінен сабақ береді екен. Қазір біз сабағына кіріп көрейік және оқушылармен тілдесейік. Меруерт Серікқызының басқа ұстаздардан ерекшелігі қандай? Несімен ұнайды? Жоқ, ол өте жақсы түсіндіреді, тақырыптардың барлығын жақсы түсіндіреді. Ақбұта, неге өзіңнің өміріңді мұғалімдікпен байланыстырғың келеді? Себебі мұғалімдік бұл адамға өмірде де қажет болады. Кейбір ақпараттар, көптеген мәліметтер. Және әр адам өзінің тарихын және өзінің елінің тарихын білуге тиіс. Сабақ беріп жүр. Бұрында ол бізге сынып жетекшіміз болған. Қазір жұмыстармен байланысты бізге тек қана сабақ береді. Ол бізге жақсы түсіндіреді. Меруерт, енді осындай қиыншылығы мен қызығы мол мамандықты таңдап алып жүргеніңізге 14 жылдан асқан екен. Енді осындай қиыншылықтарды жеңуде әлде бір тәжірибе қажет болса, сіз әулетіңізден көмек сұрайсыз ба? Енді осы мамандыққа келгенде де маған бірден бір себептер менің әулетім деп ойлаймын. Енді екіншіден осы қиындықта туындаған кезде мен әпкеммен ақылдасамын. Әпкем Назарбаев зияткерлік мектебінде жұмыс істейді. Сәуле Серікқызы тәрбиесі жөніндегі орынбасары, қазақ тілі маманы. Ол кісімен ақылдасып, сол кісіден көбінесе көмек сұраймын. Ақылшым, кеңесшім деп айтсам да. Анаңыз қандай пәннен сабақ берді? Анам университет аяқтағаннан кейін біздің мектепке келіп, біздің ауылдың мектебіне орналасқан болатын 75-ші жылы. Сол жылдан бастап биология, химия, география пәндерінің мұғалімі болып қызмет атқарды. Ауылдарыңыз қалай аталады? Мектеп ауылы, солтүстік Қазақстан облысы Есіл ауданы мектеп ауылында. Сіз өзіңіз сол жерде мектеп бітірдіңіз, иә? Мен 9 жылдық мектепті сонда аяқтадым. Кейін 99-шы жылы қалалық классикалық гимназияға келдім. 2001 жылы бітіріп, университетке түсіп, педагогтік еңбек өтілімді, еңбек жолымды Петропавл қаласында Қожа Берген Жырау атындағы нөмір 6 орта мектебінде жалғастырдым. Тарих пәнін таңдауға не себеп болды? Өзіме ұнады сабақ.
бала күнімнен ұнайтын. Университетке түсуге барған кезде, енді қандай мамандықтар бар деп сұраған кезде, сол жердегі көмекші ассистенттер жаңа ашылып атқан мамандық, тарих, құқық, экономика негіздері деген мамандық ашылып атыр деді. Сол мамандықты таңдадым. Қазіргі таңда таза тарихтан емес, мен құқық сабағынан сабақ беремін негізінен. Меруерт, болашақта өзіңіздің балаларыңыз осы жолды қуғанын қалайсыз ба? Негізі қалаймын, бірақ балам қарсы. Қазіргі таңда үлкен ұлым 10 сынып оқиды. Енді мұғалімдікке барасың ба деп едім, жоқ, қарсы. Жалпы мұғалім мамандығының қандай жақсы тұстары бар? Болашақта өзінің өмірін осы мұғалім мамандығымен байланыстырғысы келетін жастарға қандай кеңес беретін едіңіз? Осы мамандықты таңдаған дұрыс па? Дұрыс деп ойлаймын. Себебі өзім өкінбеймін мұғалім болғаныма. Мұғалім болған адам күнделікті өмірден сабақ алады, әрбір істеген ісінен сабақ алады. Мұғалім күнделікті оқып жетіліп отырады. Динара Мұратқызы, сіз ұстаздардың әулетіне келін болып түскеніңізге бірталай жыл болған екен. Енді ұстаз деген бұл баланың тәрбиесімен айналысатын адам ғой. Осы бала тәрбиесінде бір ортақ дәстүрлеріңіз бар ма ұстанатын? Енді бала тәрбиесінде болсын, қандай жағдайда болсын, біз үйде мамамыздың ақылына сүйенеміз. Қайсымыз болсын, келін болсын, қыз болсын. Енді бала тәрбиесінде де біз анамыздан сұраймыз. Ақылды, кеңесті. Мұғалім болғаннан кейін басқалардан бір ерекшеленетін шығармыз. Бала тәрбиесіне қандай мән бересіздер? Бала қандай болу керек? Үлкен, біз бірінші енді өзіміз мұғалім болғаннан кейін мұғалімдерді сыйлағанды ұнатып тұрамыз, қалаймыз, талап етеміз. Өзінің ойын бір жақсы жаңа жеткізіп айта алатындай, өз ортасында бір көрінетіндей сондай бір тұлға болып қалыптасқанын қалаймыз балалардың. Ең бастысы біздің дәстүріміз екпе, оны кез келген отбасында болу керек қой. Біз балаларымыздың қазақ тілінде, өзіміздің ана тілінде сөйлегенін талап етеміз. Үйімізде де, жүрген ортасында да. Міне ол енді біздің отбасылық дәстүр деп айтуға келмейтін шығар, бірақ балаларымыз осындай талап қоямыз. Кітап оқығанын қалаймыз. Салт дәстүрді білген. Салт дәстүрді ұстанғанын әрине. Өзіміз үлгі боламыз біріншіден. Үлгі болып отырсамыз. Және одан кейін балаларымыздың да сол біздің жолымызбен жүргенін қалаймыз әрине. Динара Мұратқызы, жалпы егер оқушы бірдеңені бүлдіріп қойса, сіз ол мәселені қалай шешесіз? Кейбір ұстаздар ұрысып жатады, я дауыс көтеріп жатады. Жалпы осындай конфликттік жағдайда ұстаз өзін қалай ұстау керек? Сіз енді талай жылдан бері сабақ беріп, осындай мектеп қабырғасында еңбек етіп жүрсіз ғой. Қандай да бір өзіңіздің жиған тәжірибеңіз бар, өзіңіздің пікіріңізді айтып кетсеңіз. Енді конфликтке келу, ұрысу деген мен өзі табиғатымнан жоқ біріншіден. Екіншіден қазіргі білім берудің жаңартылған білім беру барысында оқушымен ұрысу, конфликтке келу дегенге оған мүлдем жол жоқ. Болады енді оқушы мысалы келіспей тұрған жері, мұғалімнің көңіл күйіне байланысты болуы мүмкін. Егер оқушы білдіріп қоятын болса, енді әрине оны біз себебін анықтаймыз. Дамыған заманда ондайға мүлдем жол берілмейді. Себебі баламен тіл табысудың кез келген тәсілі бар, кез келген жолы бар. Балаға жақындап, оның себебін білсе, жылы сөйлесе, бала әрқашан мұғалімге жақын. Сол жерде себебін де айтады, мұғалім шешу жолын да көрсете алады, немесе шешу жолын мүмкін оқушының өзі ұсыналатын шығар. Конфликтіге мүлдем орын жоқ бүгінгі заманда. Сіздердің әулеттеріңізде сізбен Сәулет Серікқызы қазақ тіл пәнінің мұғалімдері екен. Сұрақтар туындаса, бұл кісімен ақылдасып отырасыз ба? Әрине, біз Сәулет Серікқызымен 2005-ші... Бұл кісі қандай кеңестерін беріп тұрады ма сізге? 2005-ші жылдан бастап біз бірге жұмыс істейміз. Сонау классикалық гимназиядан басталды біздің әріптестік қызметіміз. Енді ол кезде мен жас маманмын. Әрине, Сәулет Серікқызы, одан кейін Гүлжан Боржігітқызы, Гүлбаршын Көлденқызы деген үлкен Сәлима Қайралы қызы деген өзімнің ұстаз әпкелерінің атын атай аламын. Солардың көмегінің, ақыл кеңестерінің арқасында мен осындай болып қалыптасқан шығармын деп ойлаймын. Жол көрсетті. Соның ішінде енді Сәулет Серікқызы әрине ол ашық сабақтар кезінде қалай өткізу керектігін түсіндіріп, бағыт беріп отырады. Бұл кісінің қандай қасиеттері сізге ұнайды? Турашыл,
нақты сөйлейді. Барды бар, жоқты жоқ, ақты ақ, қаран қара деген сияқты нақты айтады. Және ол талапшыл, талап қоя білет. Одан кейін өте шығармашыл ұстаз, идеяға бай. Жарты ғасырға жуық педагогтық қызмет атқардыңыз, үлкен жолдан өттіңіз. Осыдан бір 30 жыл бұрынғы уақыт алсақ, қазіргі кезбен салыстырсақ, не өзгерді? Ол заманда мұғалімдер бәрлігін өздері жасап, әлгі көрнекілікті бәрін өздері жасап, өздері сызып, күнделікті сабақ жоспарын бәрін қолмен жасап, қолмен жазды ғой. Қазір бәрлігі технологияға байланысты өзгерген. Өйткені барлығы дайын, компьютермен алып, компьютермен жұмыс істейді. Мұғалімнің жұмысы жеңілдеді. Бұрынғыға қарағанда көп жеңілденді. Көрнекілік жасағанда әдемілеп жазу керек, баспа әріптермен жазу керек. Оларды біз білмейміз, соны бізге үйреткен. Менің өзі сол мектеп ауылына барғандағы директорым, басшым, ғалым деген кісі Жахин. Сол кісі бізді күнде тәрбиелеп солай үйретті. Әлгі тушпен жазуды, гуашпен жазуды, бояуды, сызуды, сүре салуды бәрін сол кісі үйретті. Сонда енді сол кезде енді оңай заман емес қой. Үйді сиыр сауасыздар, бала шаға бар, солай бола тұра. Осындай шеберлікті үйрендім дейсіз ғой. Үйрендім. Жалпы осы мұғалімдік жолды қалай бастадыңыз? Бала кезімізде мен өзім 8 бір үйде 8 бала тәрбиелендік. Көп жан ұядан шықтым. Әкем мен шешем қарапайым кісілер, жай ғана шешем мүлдем қарапайым кісі, әкем жалғыз өзі жұмыс істеді, 8 баланы оқыту, жеткізу бәрі қиын ғой. Сосын енді мұғалімдеріме еліктедім. Ең алғаш қалыппен ұстатқан мұғалімім өзі бастауыш сыныпта Зинуллина Қапия деген кісі болды. Ылғи осы жазуды, әріп салуды, сурет салуды бәрін үйретті. Айтып жатады, ауыл баласының білімі қала баласының білімімен салыстыруға келмейді дейді. Осыған не айтасыз? Келмейді дейді, бірақ ауылда неліктен осы қағиды қалыптасып қалған? Иә, қалыптасып қалған. Білім негізі бастауышта. Егер де бастауышқа оған бастауышта дұрыстап әлгі білім беріп, білім нәрін дұрыстап сусындататын болса, ол бала ешқашанда олай нетпейді. Жаман жолға, жаман оқымайды ол бала. Мен өзім оқушыларыммен мақтанам. Менің алдымнан сол шамалы уақыттың өзінде ауыл кішкентай ғой. 440-тың үстінде оқушылар, 500-ге жақын оқушылар бітіріп шықты сол мектепті. Солардың бірі қазір өзінің кәсібін дөңгелетіп жүр. Ішінде дәрігерлер де бар, мұғалімдер де бар. Ауыл мектебінің де берері көп. Ешқайда бармаймыз. Қаладағы сияқты бізде әлгі әртүрлі комплекстер жоқ, әртүрлі үйірмелер болмайды. Біз бәрін сол өзіміздің шама шарқымызша балаларды тәрбиелеуге тырысат мұғалімдер. Ауыл мұғалімдерінің, білмеймін, мен өзім ойлайым, ауылда алған білімдері жаман емес. Өйткені міне былтыр осы балалар бізден 3 жыл бұрын бітіріп шыққан, 9-ды. Енді 2 жылда 10-11-ді оқып, биыл 3-ші де осы грантқа түсіп отыр. Ол жаман болса олай болмайды ғой. Кеше сіздің қыздарыңызбен әңгімелескен болатын, ол кісілер айтады, Есіл ауданындағы мектеп ауылы көбірек бірнеше рет жабылып қалудың азақ алдында болды дейді. Тоқырау жылдары көптеген қиындықтарды көрген екен. Сол кезде сіз мектепті басқарыпсыз. Тоқырау жылдары біздің мектепте бұрын енді кәдімгідей толық әлгі жылыту жүйесімен қамтамасыз етіліп тұрды ғой. Содан кейін мектепке ешкім қарамады. Сол кезде әлгі жылыту жүйесі жарылды, істен шықты. Енді қайда барайық? Қыста оқуға болмайтын болды, жағдай болмады. Содан мектептің, сол тоқырау кездерінде мен жұмыс істегенде мектептің жарты бөлігін біз жаптық. Кәдімгідей мықтап тұрып жауып тастадық бергі жағын. Содан бергі жақта қалған екі кластың ортасынан кәдімгі пеш салдық. Өз күштеріміз. Өз күшімізбен. Үйлерден кірпіш жинадық. Пеш салатын оқушыларымыз бар да. Солар 1, 2, 3 пеш салып, сол 3 пеште
салғаннан кейін соған әлгі 2002 кезекпе екі ауысым менен сабақ оқыттық. Таңертең сағат ол кезде 9-да басталады, қазіргідей 8:30 емес. 9-дан 2-ге дейін бірінші ауысым, 2:30-дан кешкі 7-де бітеме, 8:30-да бітеме, соған дейін екінші ауысым. Осылай 2 жылдай осылай қиын заманды өткіздік. Бірақ мектепті жаппадық. Мектеп жабылса, ауылдың қалы мүшкіл ғой. Қазіргі кезде балаларды еңбекке баулу туралы көп айтылып жүреді ғой. Сіздің кезіңізде, сіз мұғалім болып жүрген кезде балалар өздері еденді жуатын ия кезекшілік құрып. Қазіргі кезде бұдан алшақтап кеттік. Жалпы балаларды еңбекке тартуда қандай тәжірибені пайдаланған дұрыс деп ойлайсыз? Негізінде баланы еңбекке баулу керек. Бала еңбекке баулымаса, мысалы, білмеймін, онда ол ақсаусақ болып, іштеңі істегісі келмейді, жалқау болады, еріншек болады. Осы бертінге дейін балалар сәкі жуды ғой. Сәкі жуды. Жұмасына бір рет өзі класын шаңын сүртіп, еденін жуып күнделікті. Соның бәрін істеді. Парталарды жуатын. Парталарды жуатын. Сол класс бөлмесінің шаңын сүртетін. Қазір кезде алып та бала істемеу керек деп. Бұрын біз өзіміз картоп салатынбыз. Сосын жеміс жидектер отырғызатынбыз балаларменен. Сосын сол картопты оқушылармен жинап алатынбыз. Қазір енді әлгі қазақшалап айтқанда Құдайға шүкір дейді ғой, мектепте жұмысшылар бар. Мысалы, 4 әлгі 5 шығатын бар, 3 күзетші бар деген сияқты. Сондай-сондай жұмысшылар енді ол жұмыстарды, ауыр жұмыстардың бәрін өздері атқарады. Ал енді мектептік өзінің бөлмесінің, өзінің отырған жерін тазалап, жуғанның ешқандай артықшылығы жоқ деп ойлаймын. Қиын кезеңдерде кеше Сәулет айтып жатыр, атам дейді. Сондай бір қиын кезеңдерде солтүстік Қазақстанда жүріп мектептер ашқан дейді. Бұл қай ауылдарда ашылды? Енді ол қай кезең еді бұл? Үкіметтің қай неден направлениеде бастау алғашқы соғыстан келгеннен кейін. Бұл соғысқа қатысқан, а? Ибраев қолынан басталған. Ибраев оғыда терең сай дейді, сақпотың орталығы Лен орта мектебінен. Одан Кеңес ауылында 49-51 жылдары мектеп бастауыш класта әкем заведующий школы шешім жай мұғалім болды. Қазіргі кезде біздің қоғамдағы мәселелердің бірі жас балалардың тілдері орыс тілінде шығып жатыр. Орыс тілінде сөйлейді, қазақ тіліндегі мектепке барған кезде қиналып жатады. Осының алдын алу үшін маман ретінде қандай кеңес бересіз жас отбасыларға? Ата-ана өзі егер қолға алмаса, өздері орысша сөйлеп, балаларын қазақ мектебіне беріп, олар бір азаматтық немесе ата-ана бір борышын өтегендей болады ғой. Бірақ ол аздық етеді ғой, баласын тек қазақшаға беріп қою. Олар сол балалармен бірге үйрену керек. Сонда ғана нәтиже болады. Енді өкінішке орай бүгінгі күні ондайлар өте көп. Орыс тілді. Ол мынандай жағдайда кесірін тигізіп жатады. Баланың өзінің ойын еркін жеткізуде бізде әсіресе шығармашылық жұмыстар көп орындалады ғой. Сондайда олар бірінші орысша ойлап тұрады. Сосын барып қана қазақшаға аударады. Міне сондай да көп кедергі келтіреді. Сондықтан мен осы жерде ең бастапқы бір себепшісі ата-ана дер едім. Енді одан кейін әрине бала да қарап отырмау керек, ата-ана орысша сөйлейді екен деп отыра бермейді ғой. Олар да тырысу керек, енді кітап оқу керек. Көркем шығарма деген енді толып жатыр ғой. Солайша тілін дамыту керек. Міне Динара Мұратқызы сіздерге қазақ тілі әдебиетінен сабақ береді екен. Жалпы осы қазақ тілі әдебиеті пәніне деген өзіңнің көзқарасың қандай? Жалпы осы сабақтар маған оңай беріледі. Және де оның осылай берілуінің бірден бір себебі бізге сабақ беретін мұғалім Динара Мұратқызына байланысты. Ол өте кеңпейіл жан. Сабақ атмосферасы да өзгеше. Біз сабақ ретінде емес, оны басқа форматта өткіземіз. Сабақтарда балалар өздерін қолайлы сезінеді,
және де Динара Мұратқызы мен кез келген тақырыпта, кез келген мәселе бойынша сөйлесуге болады. Ол ылғи жылы қабақпен қарсы алады, және де әрқашан қол ұшын созуға дайын. Болашақта жаңа туризм мамандығын таңдайым деп отырсың. Осы қазақ тілінің туризм саласында қандай болашағы бар деп ойлайсың? Қазақ тілі біздің мемлекетіміздің мемлекеттік тілі, және де Қазақстанның туризмін дамытуда қазақ тілі маңызды рөл ойнайды. Осы қазақ тіліне байланысты бізді өзге елдер біледі, және де біздің ана тілімізді үйренеді. Гаухар, қазақ тілі пәніне деген қызығушылығын қалай оянды? Отбасым, ата, әжем барлығы қазақ тіліне баулы өсірген болатын. Және де мектепке келгілі бастауыш сыныптан қазақ тілі мен әдебиет пәніне қызығушылығым оянып, сол пәндерге қатысты жоба жазып үйренген болатынмын. Және де Назарбаев зияткерлік мектебіне түскеннен кейін Динар Мұратовнаны қатты жақсы көріп қалдым, өйткені оның балалармен тіл табысуы және де сабақ беру әдісі өте қызық болып көрінеді. Былтырғы жылдан бастап бізде Динар Мұратовнаның басшылығымен оқырмандар клубы ашылды. Сол оқырмандар клубы әр ай сайын жиналып отырады. Жылдың соңында біз дастархан жайдық, Динар Мұратовнаның пісірген тамағы өте дәмді болды, және де біз солай еркін сөйлесіп әңгімелескен болатынбыз. Мұғалім мәртебесі туралы Қазақстанда заң қабылданды. Қазіргі кезде мұғалімдерді кез келген жұмысқа тартпа деп министр әр уақытта айтып отырады. Енді сіздерді қазіргі кезде шамадан тыс сіздердің жауапкершіліктеріңізге жатпайтын жұмыстарға тарту болады ма? 2019 жылы қабылданды ғой бұл педагог мәртебесі. Содан бері мысалға ондай жұмыстар тоқтау бұған дейінгі жүргізілген нелер қазіргі таңда тоқтатылды. Бұл енді осы заңның мүмкіншіліктерін өзіңіз сезініп жүрсіз бе? Әрине. Мұғалімнің мәртебесі мұғалім мәртебесін өсіп жатқанын көріп атырмыз. Жылдан жылға мұғалім мәртебесін өсіріп жатыр. Жалпы балалардың мұғалімге деген көзқарасы өзгерді ма, сыйлайды ма мұғалімге? Мектепте енді әртүрлі оқушылар болады ғой. Сол себепті бұл жерде айта алмаймыз, барлық оқушы мұғалімге теріс көзқараспен қарайды деп. Мұғалімдер әртүрлі оқушылар бар. Көп оқушыларым, мысалы өзімнің алдымнан келіп шыққан оқушыларым әрдайым сыйластықпен қарайды, хабарласып тұрады, рахметтерін айтып жататын оқушыларым да бар. Алғашқы ұстазыңыз есіңізде ме? Иә, алғашқы ұстазым есімде. Менің алғашқы ұстазым Есіл ауданы мектеп ауылында бүгінгі күнде Ботагөз ұстаз, Қабигенова Ботагөз Ақжігіт қызы. Ол кісі бүгін зейнеткер, бірақ ол кісінің менің алғашқы ұстазым ретінде ғана емес, ол кісі бір туған туысым сияқты, тәтем сияқты бүгінгі күнде жақсы қарым қатынастамыз. Ең алғашқы сол кісінің бізге берген сабақтары, бір сондай дауыс көтермейтін, өте орнықты, әр нәрсені байыппен түсіндіретін сондай бір жылы бейнесі ғана есімде қалыпты. Сондай жыл бүгінгі күнге дейін өзім 25 жыл ұстаз болсам да 21 жылық пен еске алатын ұстазым, алғашқы ұстазым сол елде әлі күнге дейін бай қуатты өмір сүріп жатыр. Сіз енді мынау Назарбаев зияткерлік мектебінде тек қана қазақ тілінен сабақ бермейсіз, тәрбие жағына да жауап береді екенсіз. Жалпы осы оқушылармен бір түсініспестік жағдай болып жатса, мектепте әртүрлі оқиғалар болады ғой, енді бала көп, қалай шешесіз? Бұл өте күрделі сұрақ. Өйткені бүгін қоғамда баланың дауысын есту өте маңызды. Баланың дауысын есту өте маңызды. Ондай сәттер өте қиын болады. Мына жерде сенің ұстаз ретінде принциптерің тұрады. Мына жерде мектептің принциптері тұрады. Мына жерде баланың жеке тағдыры тұрады. Бірақ бір нәрсені түсіну керек. Бұл мектеп баламен ғана көрікті. Біз барлығымыз сол. Ал бала болған жерде баланың білместігі өте көп болады. Бала, баланың ісі шала деген дүние бар қазақта. Қазақ атамыз айтқан ғой. Сондықтан да баланың әрбір іс-әрекетін дұрыстап, түсініп, өте қиын жағдайлар болады. Балалардың білместікпен жасаған. Бірақ соның бәріне кешіріммен қарау керек деп ойлаймын. Негізі талап қоямын.
оны жасырмайын, балаларға талапты қоямын, бірақ сонда қиындық кездерде, қателескен кездерде балаларға қашанда мүмкіндік беру керек ол бала ғой. Бала қателеседі, бала сол қателігі арқылы өзіне сабақ алады, сол арқылы өседі. Ал мектеп болғаннан кейін, мектептің іші толы бала болғаннан кейін ондай қателіктер күнбе-күн кездеседі. Елімізде мұғалімнің мәртебесі көтеріліп келеді, педагогтың мәртебесі туралы заң да қабылданған болатын. Жалпы осы заң қалай жұмыс істеп жатыр? Сіздердің мәртебелеріңіз қоғамда қаншалықты көтерілді деп ойлайсыз? Жалпы елімізде білім министрлігінде жалпы президент тарапынан, президенттің деңгейінен бастап, ұстаздың мәртебесін көтеруге үлкен көңіл бөлген дұрыс деп ойлаймын. Мысалы, әлемнің дамыған мемлекеттері, Сингапурларды біз үлгі етіп қарастырамыз ғой. Ол елдерде ұстаздардың мәртебесі жоғары. Ұстаздың мәртебесі жоғары деген ұстаздың құрметі, ұстаздың еңбегінің бағасы өте жоғары. Ал ол жоғары болған кезде мектептің де елдің, сол елдің экономикасы өте мықты дамыған елдер, дамыған елдер. Сондықтан сол дамыған елдердің тәжірибесіне қарап, бүгінде бізде де үлкен өзгерістер болып жатыр ғой. Ұстаздың мәртебесінің өзгергенін, көтерілгенін неден көруге болады? Бүгінгі күнде ұстаздық мамандыққа студенттердің өте көптеп баруы. Біздің өз Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушыларының өзінің ішінде студенттердің қатарында, қазір біздің қатарымызда біздің өзіміздің тілегіміздің істеп жүргені ол үлкен қуантарлық нәрсе. Бұл бірінші. Екінші, енді барлығы еңбекақымен байланысты емес, жалпы бүгін қоғамдағы дүние. Байқасаңыздар, карантин кезінде ұстаздың мәртебесі қоғамда кәдімгідей айқындалды деп ойлаймын. Ата-аналар ұстаздың еңбегін кәдімгідей бағалай білді деп ойлаймын. Сезінді, иә. Өйткені шын мәнінде біз қанша төртінші деңгейлік революция көшіп, технология дамып, роботтар шығып жатса да, дегенмен адамды адам ауыстыра алмайтын, әсіресе ұстаз, мұғалім, соның ішінде дәрігер сияқты мамандықтарды ешқандай дамыған технология ауыстыра алмайтын көзім жетті.